Жыл басынан бері елімізде қызылша жұқтырудың 11 мың жағдайы тіркелді. Ауырғандардың 83% 14 жасқа дейінгі балалар болса, 2,7% жасөспірімдер мен 13,8% ересектер арасында тіркелген. Қызылша ауруы барлық өңірлерде күрт өскен. Облыс бойынша өткен жылы осы кезеңде қызылша жұқтырғандар тіркелмесе, биыл 28 жағдай анықталды. Ауруханада жатқан 23 адам емделіп шыққан. Қазіргі таңда 4 адам станционарлық, 1 адам амбулаторлық емделуде. Алдын алудың бірден бір тиімді шарасы вакцинация болып табылатынын ескере отырып, қызылшаның одан арын таралуын болдырмау үшін Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитариялық дәрігері қызылшаға қарсы санитарлық эпидемиология және санитарлық профилактикалық іс-шараларды жүргізу туралы 23 жылғы 1 қарашада нөмір 7 қаулыға қол қойды. Осы қаулыға сәйкес 2023 жылғы 6 қарашадан, яғни дүйсенбіден бастап, қызылша, қызамық және паротитке қарсы келесі контингенттерге қосымша жаппай иммундау жүргізу басталады. Ел бойынша ауырғандардың 65% 5 жасқа дейінгі бала. На сегодняшний день эпидемиологическая ситуация по всей Казахстану. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысында басқа өңірлермен салыстырғанда қызылша ауруы айтарлықтай өршіген жоқ. Аурудың алдын алу үшін вакцина салдыруға кеңес беремін. Елімізде сырқаттанғандардың басым бөлігі тиісті вакцинаны алмаған. Олардың 60%-ында атана екпе салдырудан бас тартқан. 18,3%-ында медициналық қарсы көрсетілім бар. 21%-ы екпе егу жасына жетпеген. Қазіргі уақытта жағдайды тұрақтандыру үшін дәрігерлер халықпен ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Айнұр Досан, Дариға Қуаныш, Әділ Нұршанов, Шалықтар қызметі.